Шығамын тірі болсам адам болып, жүрмеймін бұл жиһанда жаман болып. Жатқаным көрді тыныш, жақсы емес пе, жүргенше өмір сүріп надан болып? Мен балаң жарық күнде сәуле қуған, алуға күнді барып белді буған. Жұлдыз боп көрмеймін елдің бетін, болмасам туған айдай балқып туған. Бұл сөзім асып айтқан асылық емес, ойында оты барлар асылық емес. Тебем, тебем деп тірі болсам надандықты, серт етем өз өзіме еткем егес. Шығамын тірі болсам адам болып, жүрмеймін бұл жаһанда жаман болып. Жатқаным көрде тыныш, жақсы емес пе, жүргенше өмір сүріп надан болып? Бұл сөзім асып айтқан асылық емес, ойында оты барлар асылық демес. Тебем деп тірі болсам надандықты, серт етіп өз өзіме еткен емес. Бір үйде жиылып қазына мал, көрсетті бәрімізге ақсақал жол. Бұрынғы атамызға сыйға өтін, біздерде мынадай бар, мынадай бар. Ол рас, аталардың шенге алыпты, арзан ғып, қымбат емес кемге алыпты. Апырғай, қалай болған сатқандарын, оқа түйме сыдық теңге алыпты. Суреттер және бұрын жүзі жарқын, ойладым оңдырған баққан халқын. Соншама құны толып болды түйме, артында қалдырмас па жақсы даңқын? Дедім мен, құтты болсын шекпеніңіз, арқаға қандай егін еккеніңіз. Жусақ та елімізден кетерміз, сондағы тұқым шашып сепкеніңіз. Көргенде күміс кесе, алтын аяқ, бір сөзді тамағыма қойдым таяқ. Қай момынның малы бар бұл аяқта, демейінше болмады жаяқ қыры. Отырдым көрсем жекіп тастар ма деп, шал айтты: көркіңіз деп жасқанба деп. Кесені қолыма алып қарай бердім, ішінде нақақ көзден жас бар ма деп. Қараңғы қазақ көгіне өрмелеп шығып күн болам, қараңғылықтың кегіне күн болмағанда кім болам? Мұздаған елдің жүрегін жылытуға кірермін. Еңбек бейнет тарауы рахатқа сарқылар, қыздырып күннің қарауы надандық теңізі тартылар. Орны тайып көгерер, қызығын жайлап ел көрер. Тұрмыс тағдыр бірі де бұл мақсұттан бұралмас. Қаһарман Рүстем әлі де барам деп жолда тұра алмас. Сыланған жардың күлісі алдан тұрмас бірісі. Жақсылық көрсем өзіңнен, жамандық көрсем өзіңнен, тағдыр қылды деулерді шығарамын сөзіңнен. Өзім қылдым деулерді таса қылмам көзімнен. Жазалы емес құдайда, күн мен жұлдыз һәм айда. Жұмақ күткен наданның орны тозақ әрқайда. Теңгерер соңыра деген сөз тек жұбатқан бір айла. Бұлтты кетер ойынан, жазды шығар бойынан, ақылды болса айнымал, айнымал өз жасаған тойынан. Бәрі қызық мереке, ашуланбай ереке, өз қақпанды аштым деп, кім қылар қылардан кереке. Ойласа, өкпелеймін қоймасаң, бұрынғы түрге бір келіп, менің мұразым ойласа, ойласа, қапағы жоқ тіпті жөн, ақылды болсаң сөзге көн.